Түркістан облысында су қоймасына аңшылыққа кеткен тұрғын үйіне оралмады. Не өлі, не тірі екені белгісіз. Полиция оны өткен жұмадан бері таба алмай жатыр. Бүгінде іздеу жұмыстарына 100-ге тарта адам жұмылды. Олар Арыстанды өзенінің маңын толық қарап, атқа мініп суды кешіп шықты. Құтқарушылар дрон ұшырып, әуе арқылы 40 шақырымдай аумаққа шолу да жасап көрді. Алайда әзірге еш нәтиже жоқ. Енді суды азайту мақсатында арнайы техникалар қолданылып, қосымша арналар қазылып жатыр. Аталған жайт бойынша полиция бөлімінде адам жоғалу дерегімен қылмыстық іс тіркелді. Қазіргі таңда ер адамды іздеу жұмыстары үзіліссіз және жан жақты жүргізіліп жатыр.